біз апай асық асық келеатырмыз. Бізге олай ешкім ештеңе айтқан жоқ, өтуге болмайды. Теміржол өткелі қауіпті, алайда қойылған белгілер мен ескертулерге қарап жатқан жұрт жоқ. Ақтөбе бекетіндегі ішкі істер желілік бөлімінің қызметкерлері бүгін Ақтөбе жіңішке аумағында рейд жүргізді. Аптасына 3-4 рет жүргізілетін тексерудің кезектісі бол. Себебі аумақ өте қауіпті. Бүгін теміржолды кесіп өткендердің дені кәмелетке толмағандар екені анықталды. Жыл басынан бері өткелде 2 адамды пойыз қағып өлтірген. 11 рет локомотив депосының жүргізушілері пойызды шұғыл тоқтатуға мәжбүр болған. Оны бүгде адамдардың кесірінен. Тағы жыл басынан бізде 2 адамды басып кету деректері тіркелді, екеуі де өлімге әкеліп соқты. Сондықтан бүгін міне осы Нұр Отан партиясының өкілдерімен және Ақтөбе көлік прокуратурасының өкілдерімен осы рейдті өткізіп жатырмыз. Бұл жерде қоршау жоқ және жыл басынан тіркелген деректердің бәрі именно осы Ақтөбе жіңішке аралығында болған оқиғалар. Адамдар әдеттегідей өздері үйренген жерден кесіп өтіп жүр. Ал арнайы өткел бұл жерден 30 метр қашықтықта орналасқан. Бірақ оған көбі жете бермейді. Рейд жүргізушілер ережеге бағынбайтындарға алғашында ескерту жасады. Ал екінші рет өткендерге әкімшілік хаттама толтырды. Жыл басынан бері 16 жастан асқан 500-ден астам ақтөбелікке ескерту жасалған. 30 адамға 3 айлық есептік көрсеткіш көлемінде айыппұл салынды. Әсел Салимова, Сергей Калашников, Тәулік.